Өңірдегі 35 колледжде бір уақытта бірыңғай құқықтық сабақ өтті. Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкіл институты және облыстық білім басқармасының ұйымдастыруымен өткен шара студенттердің құқықтық сауатын арттыруға бағытталды. Биыл бұл мақсатта адам құқықтары жөніндегі уәкілдің Ақтөбе облысындағы өкілі Аққалқа Байдулина аймақтың 60 мыңнан астам тұрғынымен кездесіп, ағарту жұмысын жүргізді. Омбудсмен өкілі адам құқықтары ұғымы өз құқығыңды қорға тақырыптарында дәріс оқып, жастармен пікір алмасты. Қазір біздің қоғамымызда тек қана жасөспірімдер арасында емес, жалпы алғанда құқықтық нигилизм, яғни құқықтық сауаттың, құқықтық мәдениеттің төмендігі байқалады. Осы ретте бұл туралы мемлекет басшысы да әртүрлі жерде, әртүрлі алаңдарда айтып жүр. Бұнымен жұмыс жүргізу керек екендігі жөнінде. Осы ретте Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкіл институты өте ауқымды ақпараттық және құқықтық сауаттылықты көтеру бойынша іс-шараларды жүргізіп жатыр.